12 сәуір Қазақстанда ғылым қызметкерлерінің күніне орай Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясында халықаралық жас ғалымдардың форумы өтті. Аталмыш халықаралық ғылыми-теориялық конференция сондай-ақ академияның негізін қалаушы әділет генерал-майоры Бейсенов Бәрінбек Сәрсенұлының 100 жылдық мерейтойына арналып отыр. Заң ғылымының қазіргі даму үрдістері атты халықаралық ғылыми-теориялық конференциясын жыл сайын өткізу дәстүрге айналған. Форумға Қазақстан және ТМД елдерінің жоғары оқу орны студенттері, мемлекеттік органдар өкілдері, жастар қатысып, конференцияға барлығы 70-тен астам ғылыми мақала келіп түскен. Шетелден 10-ға жуық қатысушы форумға онлайн қосылды. Бұл форумды өткізудің мақсаттарымыз негізі халықаралық деңгейдегі жас ғалымдардың ғылыммен зерттеп жүрген, айналысып жүрген жастардың, магистранттардың, докторанттардың бір үлкен жиынын басын қосып, өзекті өздері зерттеп жүрген тақырыптарын талқылап, соның нәтижесінде бір белгілі бір тұрғыда ой-пікір алмасу болып табылады. Форум аясында конференция мен әртүрлі тақырыптарға арналған дөңгелек үстел отырыстары өткізілді. Мақалалар жинағына қазіргі таңда қоғамдағы өзекті мәселелер төңірегіндегі ғылыми жұмыстар енгізілді. Олар атап өтсек, тұрмыстық зорлық-зомбылық, әлімжеттік, буллинг, кибербуллинг, діни экстремизм мен терроризм секілді тақырыптар. Ауқымды форум академияның жас ғалымдар кеңесі мен Қарағанды облысы жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының қолдауымен өткізілді. Осы форумға біздің басқарма, яғни жалпы осы ғана емес, кез келген осындай да жастар бастамаларын қолдауға әрдайым тырысып отырмыз. Және бүгін осы ұйымдастыруда салысып қатыстық деп айтуға болады. Форум өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бірнеше секцияға бөлініп, дөңгелек үстел және қорытынды нәтижені шығарумен тәмамдалады. Биылғы жылғы форумның ерекшелігі ұйымдастырушылар академияның негізін қалаушы әділет генерал-майоры Бәрінбек Бейсеновтың 100 жылдық мерейтойына орай үздік ғылыми басылым аталымын тағайындады. Іс-шара соңында аталмыш номинация жеңімпаздары марапатталды. Арман Қазбекұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна.